Елбасы өз жолдауында ең төменгі жалақыны 1,5 есеге көбейтуді тапсырды. Әрі оны ірі компаниялар қолдайтынына сенім артқан болатын. Осыған орай Арал тұз акционерлік қоғамы еңбекақы көлемін арттыратын болды. Жаңа жылдан бастап ақ алтын өндірушілердің айлық табысы 20%-ға өседі. Аралдағы тұз зауытының 90 жылдық тарихы бар. Соңғы жылдары индустрияландырудың игілігін көрген өндіріс екі бірдей испан цехын іске қосты. Өндіріс 300%-ға дейін артып, 600 жаңа жұмыс орны ашылды. Есесіне еңбекақы да жыл сайын көбеюде. Айлықты көбейтіп, еңбекақыны көбейтсе, әрине әлеуметтік жағдайы әрбір жұмыскердің жақсарады. Осы жерде 1200 жұмыскер жұмыс жасайтын болса, бір үйден 2 жұмысшыға дейін жұмыс жасайды қазір. Осы завод бойынша 25 мың тонны ас сусын шығаратын болса, оның 14 мың тонны техникалық саладағы өнімдер, техникалық тұздар. Оның ішінде мына мал азығы ретінде, мал шаруашылығына осы брикеттелген тұзды шығарып, сұранысқа ие болып отыр. Бүгінде арал тұздың өнімі Ресей нарығының 15%-ын еңсерген. Өткен жылдан бастап Әзербайжан мен Грузияға өткізіп келеді. Ендігі меже Қытайды мойындату. Бүгінгі күнде арал тұз акционерлік қоғамы 70%-дан өзінің өнімін шетелдерге экспорттайды. Арал ауданы мен облысымыздың дамуына үлесін қосып, халықтың әлеуметтік жағдайын жақсартуға көңіл бөлінеді. Компания жаңа жыл басынан бастап 1000-ға жуық қызметкерлердің еңбекақысын 20%-дан астам ұлғайтуға жоспарлап отырмыз. Айта кетейік, жаңа технологияларға иек артқан кәсіпорын биыл да өнім өндіруді 26%-ға ұлғайтты. Тажмұрат Әлжанов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.